Америкалық шоу бағдарлама жүргізушісі Джимми Фаллон ақыш президенттігіне үміткер Дональд Трамптың басына қол тигізді. Алайда бұл әрекет үшін ол Трамптың өзінен рұқсат алған. NBC арнасындағы The Tonight Show деп аталатын әзіл-сықақ бағдарламасы тікелей эфирде жүрген. Әуелде сөзді салмақты сұрақтармен бастаған жүргізуші бағдарлама соңында Трамптан бір өтініш сұраған. Сіз президент болып кетпей тұрғанда бір өрескел әрекет жасауға, яғни басыңыздан сипап шаш үлгіңізді бұзуға рұқсат етіңіз деген. Абыржыған Трамп келісім берген соң жүргізуші көрерменнің қолбашымен Трамптың шашының ұйпа-тұйпасын шығарды.